қазақы дастархан. Шіркін ай, бала күнімізден қосылып барлығымыз мектептерде түрлі жиын тойларда халықпенен бірге қосылып орындайтын тамаша туындыларыңыздың бірі. Ендеше сол әніңізді бүгін Әділменен Дана орындап береді. Қарсы алыңыздар, ағайын. Татар талай ғасыр, ұрпақтар абайласын. Тірлетпей таз ұстасын, халықтың шарайнасын. Ей менің асқар талым, қазақы дастарханым. Өзіңсің бақ берекем, ақ қайнар бастаулар. Өзіңсің бақ берекем, ақ қайнар бастауларым. Марат Ілиясов, Әділмен Дана, Джей Бэнд, қошеметтеріңіз. Не деген керемет орындау, не деген сахналық бейне. Шіркін, мен жаңа Күләш Байсейітова апайымызды қайтадан көргендей болдым. Дана қарындасым шыққан кезде. Әділдің бейнесі қандай тамаша. Жалпы біздің әртістеріміз осылай шығуға тиіс қой, қадірлі ағайын. Қошеметтеріңіз, Әділ мен Дана. Рахмет. Ән қоржындарыңызда қанша шығармасы бар Марат ағамыздың? Әділ? Мәкеңнің бізде екі әні бар. Осыдан бір 6-7 жыл бұрын осы кісінің «Мерекем сен» деген әнін біз Дан екеміз айтып жүргеміз. Оны енді менің өнердегі досым Әсет Масабаев кереметтей дауысын бөліп, өр әрлеп, аранжировка жасап жасап, соны айтып жүргенімізге біраз жыл болды. Енді мінекей осы концертінде сол әнді айтсақ па десек, бізден бұрын ол әнді алып қойыпты. Содан кейін бұл ән маған бұрыннан таныс ән, айтып жүрген әніміз. Монголияға бардық. Монголияның залы үлкен ғой енді. Бізде де ондай үлкен зал жоқ шығар Улан Батырдың. Баян Өлгей ма, Улан Батыр ма? Улан Батырда. Сон осы Қазақстанның әртістер концерт беріп жатыр. Осы әнді өзім айттым шығып. Жұрттың бәрі тұрып қосылып айтты.
соң кейін түсінбей қалдым. Бұл біздің киіміміз ғой дейді, сол жерде жігіттер. Әнұранымыз деп жатыр. Әнұранымыз дейді. Қандай керемет. Қошеметтеріңіз. Ал енді бүгінгі бағдарламаға біздің аяулы Тұрар апамыздың туған сіңлісі, Марат ағамыздың нағашы қарындасы Шолпан әпке қатысып отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Марат ағамыздың әндері өте әуенді, жүрекке жағымды, құлаққа жағымды, жүректен шыққан әндер ғой. Жүректен шыққан әндер әр уақытта жүректерге жетеді. Және де бұл кісінің жазған әндерінің барлығы әр түрлі жастардағы тыңдармандарға арналған. Мына балабақшадан бастап, мына тойдағы үлкен кісілердің тойларына дейінгі сондай сөздері, әндері өте керемет. Сондықтан да мен Марат ағама қанатың талмасын деймін, әрдайым самғай бер, өзіңнің тыңдармандарыңды және де өзіңді сүйіп тыңдайтын халқыңды осындай әсем де, әуезді де, әдемі әуендеріңмен сусындатып, ар қарай саған шығармашылық табыс тілеймін. Бәрекелді, көп рахмет. Айтқаның десін. Алдарыңызда өнер көрсеткен әділ мен дана бағдарламамыздың бас кейіпкері Марат Ілиясов, Джей Бенс деген.